Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай сотталғандарға рақымшылық жариялануы мүмкін бе? Президенттің бастамасы бойынша қолға алынған заң жобасы бүгін мәжілістің жалпы отырысында қаралып жатыр. Бұл туралы толығырақ парламент қабырғасынан тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Әбдірахманқызынан сұрап білсек. Назерке, қайырлы күн. Сонымен рақымшылық шарасы қай санаттағы сотталушыларға қолданылады? Я, Эльвира, мәжілістің бүгінгі жалпы отырысы осы заң жобасын қараудан басталды. Бұл рақымшылық шарасы кәмелетке толмағандар мен жүкті әйелдерге, кәмелетке толмаған балалары бар азаматшаларға, қарттар мен мүгедектерге жариялау көзделіп отыр. Сонда жеңіл-желпі қылмыс жасаған адамдарды келтірілген шығынды өтеген жағдайда жазадан босату қарастырылады. Ал аса қауіпті қылмыс жасағандарға рақымшылық жасауға тыйым салынады. Айта кетейік, заң жобасы мәжілістің қарауына алынды. Қазір осы құжат бойынша баяндама жасаған депутат Нұрлан Әбдіровтің пікірін тыңдап көрсек. Заң жобасымен рақымшылық жасалатын тұлғалардың шеңбері, сондай ақ рақымшылық жасау акті қолданылмайтын субъектілер анықталады. Жазаның өтелмеген бөлігі айыппұлмен немесе бостандығын шектеумен алмастырылады, не қысқартылады. Сонымен қатар заң жобасында рақымшылық жасауды қолдану шарттары көрсетілген. Заң жобасына сәйкес заңды орындауды оның қолданысқа 10 күннен бастап 6 ай ішінде жүргізу болжанып отыр. Бұдан бөлек бүгінгі отырыста осыған дейін сан мәрте талқылаудан өткен пробация туралы заң жобасы қаралады. Оны ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов таныстырды. Құжатта елімізде жазасын өтеп шыққан азаматтарда әлеуметтік оңалту шарасы қарастырылған, сондай сотқа дейінгі пробация жүйесін енгізу көзделіп отыр. Оның аясында бұрын істі болған адамдар қайтадан қылмыс жасаған жағдайда оларға әлеуметтік қауіпсіздік көмек көрсетіледі. Ал жазасын өтеуге бір жыл қалған сотталғандарға пенитенциарлық пробация жүйесі қолдану көзделіп отыр. Айта кетейік, әлемдік тәжірибеде бүгінде пробацияның 4 сатысы бар, ал елімізде оның 2-і жұмыс істейді. Осы барлық сатыны енгізу үшін аталмыш заң жобасы қолға алынып отыр. Елімізде пробация жүйесі 2012 жылы енгізілген болатын. Қолда бар ақпарат осы. Ақпарат күтіңіздер. Эльвира, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Назерке. Парламент мәжілісінен бізбен тікелей байланысқа әріптесім Назерке Әбдірахманқызы шыққан болатын.